барлық университеттегі аптаның айшықты жаңалықтары қандай? Алматы облысында кореялық әріптестер салатын смарт жылыжайдың іргетасы қаланды. Ғаламның олжасы 85 жаста. Олжас ойын көрсеткен олжалы команда Ресейден жүлделі оралды. Университетте Қазақстан-Венгрия зерттеу орталығы ашылатын болды. Сеңгірлі 85-і Жазылбек Қуанышбаев, Мұқағали Мақатаев, Жамбыл Жабаев сынды қазақтың біртуар дара тұлғаларының мерейтойларымен қатар келген планетарлық дарабоздың дүбірлі тойы республика көлемінде аталып өтті. Ценность – это здоровье страны. Мы экологи. Ұлттың құндылығы бұл елдің тазалығы мен абырой беделі. Біз нағыз экологтарымыз. Невада Семей қозғалысы Қазақстанның радиациядан аман болу үшін үнемі күрес үстінде келе жатыр. Казахстан был очищен от радиации. Әлемнің олжасына арналған бірнеше халықаралық конференциялар мен мемлекеттік деңгейдегі түрлі іс-шаралардың алғашқысы аграрлық білімнің шаһардағы қара шаңырағы Қазақтың ұлттық аграрлық зерттеу университетінен бастау алуы бекер емес. Өйткені мұнда ақынның атымен аталып, тұлғасымен тәрбиеленетін жастардың өзіндік әлемін, танымдық көзқарасын жаңаша қалыптастыруға тікелей атсалысып отырған Олжас Сүлейменов атындағы әлеуметтік гуманитарлық білім беру және тәрбие институты 2004 жылдан бері рухты жастарды рухани қанат қақтырып шығарды. Я очень желала встречи с вами. Мен өзіңізбен жүздесуді асыға күттім. Сондықтан сізге мықты денсаулық, ұзақ ғұмыр тілеп, шығармашылығыңызбен халқыңызды қуантып жүруіңізді армандаймын. Сіздің «Адамға табын жер енді» поэмаңыздан үзінді оқып берейін. Білім алушыларды тұлғаның өнегесі арқылы тәрбиелейтін бұл институттың құрамында ақынның студенттерге арналған Олжас оқулары поэзиялық клубы, Достық студенттер ассамблеясы, Айбын әскери патриоттық клубы, Бекен Римова атындағы әдеп клубы, Зиялы қазақ пікір сайыс клубы, Салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығы, Құқықтық тәрбие беру орталығы, құрамында 100-ге жуық студент өнер көрсететін Ахмет Жұбанов атындағы ұлт аспаптар оркестрі, әйгілі Алтындан этно-фольклорлық ансамблі, Гүлбану би ансамблі, дәстүрлі ән, эстрадалық вокал үйірмелері студент жастардың талантын ұштауға қызмет етсе, оқу ордаларының ешбірінде аналығы жоқ. Таза планета орталығы жастардың бойындағы ар, жан, жүрек тазалығын сақтап, планетарлық сана тұрғысынан экологиялық тәрбие беру мен ғылыми танымдық жобаларды жүзеге асыруда бірегей ортақ рухани алаңға айналды. Өскелең ұрпақты тұлға негізінде тәрбиелеудің саф үлгісі саналатын оқу ордасындағы Назарбаев ғылым және білім орталығының құрамындағы рухани жаңғыру, тұңғыш президент және кемел келешек залдары, 3000-ға жуық аса құнды кітаптармен Нұр-Сұлтандағы бас кітапхана базасымен байланыстырылған электрондық кітап қоры сақталған Елбасы кітапханасы, Еріктілер клубы, Жасыл ел студенттер отряды, Парасат орталығы, Саналы ұрпақ студенттер клубы, Адалдық алаңы сатушысыз дүкендерінің қызметі де әлемдік ортақ идеяларды біріктіреді. Өлеңін өзге тілде өргенімен жаны қазақ, қаны қазақ Олжас Омарұлының өмірдегі өнегелі жолы барша адамзат баласына үлгі. Еліміз аман болсын. Халқымыз аман болсын. Бәріміз енді осы пандемиядан өтіп аман болайық. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Алматы облысының Байбұлақ ауылындағы агроуниверситет оқу тәжірибелік шаруашылығында Корея Республикасынан келген әріптестерімізбен бірге ауданы 1 гектар болатын жаңа үлгідегі заманауи ақылды жылыжайдың іргетасы қаланды. Ауыл шаруашылығының білікті кадрларын даярлауды мақсат тұтқан оқу ордасы үшін білім алушыларды жаңа үлгідегі инновациялық технологияны меңгеру әдісі бойынша тәжірибеден өткізу жаңа қалыптасып келе жатқан жас мамандардың кәсібилігін шыңдай түспек. Айшылық алыс жерлерден жылдам хабар алғызудың бір айғағы осы смарт технологиялы ақылды жылыжайындағы роботталған құрылғыларды игеру болса керек. Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетін таңдаған себебіміз жылыжай салу үшін бұл университеттің ғылым жағынан да, мүмкіндік жағынан да қуаттылығы мол. Сондықтан біз былтыр ортақ меморандумға қол қойдық. Онда біз қызанақ, қияр, құлпынай өсіретін боламыз.
Қызанақ пен қиярды қазақстандық сорттан өсірсек, құлпынайды Кореядан әкеліп егеміз. Бүгінгі таңда еліміздің агроөнеркәсіптік кешені алдында тұрған үлкен міндеттердің бірі отандық өнім көлемін ұлғайту, бәсекеге қабілетті экспортқа бағдарланған ауыл шаруашылығы өнімін шығару есебінен 2022 жылға қарай елдегі азық-түлік қауіпсіздігін 2,5 есеге арттырып қамтамасыз ету. Осы мақсаттағы өзекті бағыттардың бірі Қазақстан халқын жыл бойы үздіксіз көкөністермен қамтамасыз ету. Использование таких умных теплиц Мұндай ақылды жылыжайды іске асыру алдымен өнімді өндіру кезіндегі шығынды өзіндік құнын төмендетіп, бәсекеге қабілеттілігін арттырады. Өнім сапалы болады, ақылды жасыл технология қолданылатын болады. Бұл импорт алмастырудың бір жолы. Қазақстанда арзан бірақ сапалы көкөністерді өсіру нарықтағы шетелдік қымбат өнімдердің жойылуына мүмкіндік береді. Университеттің волейбол командасы Ресейдің Зеленоград қаласында өткен 32-ші дәстүрлі халықаралық турнирге қатысты. Тартысты дода нәтижесінде Қазуазу командасы 6-1 командаларды жеңіп, волейбол ардагерлері арасында чемпион атанды. Ардагер волейболшылар жарысы жастарды салауатты өмір салтын ұстануға шақырып, оларды жаңа биіктерді бағындыруға бағытталған жарқын спорттық оқиға болды. Сондай-ақ Олжекеңнің мерейтойына олжамен оралуымыз зор қуаныш біз үшін, дейді турнирге қатысушылар. Әлемнің 100-ден аса елінен жастар ағылып барып оқитын атақты Вагенинген университетінің тәжірибесін айны қатесіз қайталап, енгізу арқылы жаңа заман талабына сай эксклюзивті оқу бағдарламасының бағытымен қос дипломды маман даярлайтын оқу ордамыздағы Вагенинген институтының жұмысы сабақтастығын табуда. Аграрлық білім, ғылым, өндіріс интеграциясы арқылы халықаралық байланыстарды жандандыру, мемлекеттік жекеменшік серіктестік механизмі көмегімен қысқа мерзім аралығында агробизнеске инновациялық идеялар мен технологияларды, стартап жобаларды тарту және жаңаша жүргізілетін жұмыстар арқылы ауыл шаруашылығы саласының бәсекеге қабілеттілігін арттыру мақсатында Қазақ ұлттық аграрлық зерттеу университетіне Венгрия ауыл шаруашылығы министрлігінің делегациясы жұмыс сапарымен келді. Осы университетте жүргізіліп жатқан ғылыми жобаларды өз көзіммен көргеніме қуаныштымын. Себебі бұл халықаралық келісім университет үшін үлкен жетістік әкеледі. Кездесу нәтижесінде университет қабырғасында Қазақстан Венгрия зерттеу орталығының ашылуы турасында уағдаластыққа қол жеткізілді. Орталық ашылатын болса, бұл оқу ордамыздағы Қазақстан-Жапон, Қазақстан-Корей, Қазақстан-Нидерланды халықаралық су хабы, халықаралық вакцинология орталығы, халықаралық стандартқа сай жұмыс атқарып келе жатқан 49 зертхананы біріктіретін Агрохаб және Вагенинген университеті жұмыстары жөніндегі институтынан кейінгі тағы бір инновациялық ауқымдағы шетелдік тәжірибені тізгіндейтін заманауи ғылым мен білімнің жаңа алаңына айналмақ. Гүлнар Мұратбекқызы, Саяжан Сапарғали, Азамат Қабылов, Қазақ ұлттық зерттеу аграрлық университетінің медиа орталығынан.